Арыңыздар, эфирде түскі жаңалықтар. Петропавлда класс зауытының құрылысы аяқталды. Мұндай кәсіпорын елімізде тек біреу ғана. Құрылыс жұмыстары 2020 жылы басталған. 2022 жылы аяқтау жоспарланған болатын. Бірақ құрылыс жұмыстарын мердігер белгіленген мерзімнен ертерек тамамдады. Неміс компаниясының өкілдері тамыз айының басында келеді. Былтыр береке шағын ауданында ауыл шаруашылығы техникасын шығаратын немістің класс компаниясының зауыт құрылысы басталған болатын. 38 жыл қаңырап тұрған ғимарат енді іске қосылып, онда комбайндар құрастырылмақ. Өндірістік аумақтың жалпы ауданы 7 гектардан асады. Бұл өндіріс орнында комбайндар құрастырылып шығарылады. Әкімшілік ғимарат 1000 шаршы метрді алып жатыр. Техникалық нысанда дәнекерлеу, бояу және компрессор цехы бар. Екінші қабатта электр және техникалық бөлімдер орналасқан. Тамыз айының басында Германиядан әріптестеріміз келіп құрылғыларын орнатпақ. Ал 15-ке қарай олар құрастыруды бастайды. Зауыт құрылысына мемлекеттік бюджеттен 1,6 миллиард теңге шамасында қаржы жұмсалды. Жобаны іске асыру өз кезегінде облыстық бюджетті 3 миллиард теңгеге толықтыруға ықпал етті. 100-ге жуық адам жұмыспен қамтылады. Бастапқыда біз 60 адамды жұмыспен қамтыдық. Дәнекерлеушілер, монтаждаушылар және электр мамандары бөлек қызмет атқарды. Ал қазір бізде тазалау жұмыстарымен 15 адам айналысады. Ауыл шаруашылығы техникаларының алғашқы легін күзде шығару жоспарланған. Аяулым Жолмұханова, Анастасия Драняк, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. 2019 жылдан бастап Солтүстік Қазақстан облысының білім беру саласында жалпы соммасы 670 миллион теңгеге 37 мемлекеттік жекешелік әріптестік жобасы жүзеге асырылды. Биыл наурызда Бескөл орта мектеп гимназиясын сенімгерлікке басқаруға беру туралы келісім шарт жасалған. Жоба құны 300 миллион теңге. Ол 10 жыл бойы жүзеге асырылмақ. Оқу орнының атауы Бескөл мектеп колледжі болып ауыстырылды. Мектеп ғимараты 1967 жылы салынып, содан бері күрделі жөндеу жүргізілмеген. Мұнда 900-ге жуық оқушы білім алады. Биылдан бастап мекеме кәсіптік білімді береді. Мектеп колледжде бағдарламаланған станоктарды басқару операторы біліктілігі бойынша оқыту тегін жүргізіледі. Жаңа мамандықты меңгерген жастар қазіргі таңда кадр мәселесі өзекті болып табылатын өнеркәсіп өндірісі саласында еңбек ете алады. Плюс нашего колледжа это в том, что первое. Колледжіміздің артықшылығы балалар тәжірибеден өткен кезде шәкіртақы мөлшерінде төлемақы алады. Дуалды жүйедегі оқу мерзімі еңбек өтіліне кіреді. Және түлектеріміз 100% жұмыспен қамтылады. Радуга компаниясы қарқынды дамып келе жатқан жетекші кәсіпорындардың бірі. Сондықтан өндіріс орнына мамандарға жет. Сол себепті де мектеп оқушыларына ерте кәсіптік білім беру туралы шешім қабылданды. Жаңа жобаға инвестиция құю бұл маман тапшылығы мәселесін шешудің бірден бір жолы. Оқу мерзімі өндірістік тәжірибемен бірге 2 жыл 10 айды құрайды. В этом году по грубым подсчетам где-то будет освоено 270 миллионов, я так думаю. Биыл 270 миллион теңге жұмсалады. Жылу жүйелеріне күрделі жөндеу жүргізілді. Оған 20 миллион теңге қаржы жұмсалды. Электр желілерін өткіздік. Спорт залына жөндеу жүргізілді. Келер жылы жұмысты жалғастыратын боламыз. 9 сынып түлектері жатақханаға жайғастырылады. Сыныптар заман талабына сай жабдықталған. Бұдан басқа жеке инвесторлардан 5 мектепті сенімгерлік басқаруға алу туралы ұсыныстар түскен. Қазіргі уақытта келісімдер жүргізіліп жатыр. Аяулым Жолмұханова, Наталья Айетова, Райымбек Беғожаев, жаңалықтар қызметі. Әзірге жаңалықтар легі осымен тамам. Аман сау болыңыздар.